Ауыл шаруашылығының дамуының маңыздылығын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы әрдайым айтады. Елбасының саясатын жүргізіп келе жатқан кәсіпкер Хали Сармановтың Нұркөл шаруа қожалығы қазіргі таңда басшысыз қалып отыр. Түркістан облысының үздік асты өндірушісі 67 жастағы Сайрам ауданының құрметті азаматы заңсыз қамауға алынды. Өңірдің дамуына үлкен үлес қосқан қоғам қайраткерінің, белгілі кәсіпкердің шаруасы сіздердің назарларыңызда. Экономикалық палатасының облыстық филиалы. Қазір енді сізге ризашылығымыз ретінде сіз әрқашанда отандық кәсіпкерлікке, оның ішінде шағын және орта бизнес шығаруға үлкен көңіл беріп жатырсыз. 20 жылдан бері қарай түрлі қолдауға танылған жағдайлар жасалды. Бізде қазір бизнес дамытуға барлық жағдайлар бар. Облысымызда яғни экономикалық аймақ, индустриялық аймақ жұмыс істейді. Ауыл шаруашылығында үлкен жетістіктер бар. Және де облысымызда өндірілетін өнімнің 30% шағын және орта бизнестің үлесінде. Шағын және орта бизнесте жұмыс істейтіндердің саны 2010 жылы 17% өсті. Соның бәрін қорытындылай келе, сізге ризашылық ретінде өзіңізге арнап жасалған естелікті Хали Сатыбалдыұлы медаль, диплом, алғыс хаттарды ауыл шаруашылығы министрлігінен, облыс және аудан әкімдерінен жылда алып отырады. Ауылды дамыту, өндіріс орындарын ашуды мақсат еткен кәсіпкердің ауқымды жоспарлары тәуекелге ұшырайтын болды. Сарманов Хали Сатыбалдыұлын босатуды талап етеміз. Әділдік орнасын.